ал қостанай облысында екі жастағы сәби құдыққа құлап кетті оқыс оқиға кешкі кеше сағат 17.30 шамасында саджиковка ауылында болған бүлдіршін жеке үйлердің аумағындағы тереңдігі 8 метр құдық ұңғымасына түсіп кеткен бала 3.5 метр тереңдікте кептеліп қалған оқиға орнына дереу жеткен мамандар оның тыныс алып жатқанына көз жеткізіп құтқаруды бастады олар баланы шығарып алу үшін ұңғыманың жанынан тағы бір шұңқыр қазған сөйтіп қолы ғана көрініп тұрған баланы арқанның көмегімен шығарып алды құтқару операциясына шамамен екі сағаттай уақыт кетті